Эфирде дабыл, армысыздар. Таразда 2 жасар бала облыстық жұқпалы аурулар ауруханасының 2-ші қабатынан құлап кетті. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы өкілдерінің айтуынша, сәби ауруханада анасымен бірге жатқан. Анасы палатадан шығып кеткен кезде қараусыз қалып, 2-ші қабаттан құлап кеткен. Қазіргі уақытта бала Жамбыл облыстық балалар ауруханасында ем алып жатыр. Жабық бас сүйек ми жарақатын алған. Жағдай тұрақты деп хабарлады Жамбыл облыстық денсаулық сақтау басқармасының өкілдері. Травматологтар, хирургтар, нейрохирургтар көрдік, бәріміз томография компьютеріне істелді басыны. Сол патиажы состояние жатқызылды бізде больницаға. Құдай қаласа 5 күн ішіне емдеп, несеп поликлиникасына уже шығамыз. Қостанай облысындағы құрылыс алаңдарының бірінде жұмысшының үстіне темір бетон плиталары құлап мерт болды. Бұл туралы облыстық төтенше жағдайлар департаменті хабарлайды. Баспасөз қызметінің мәлімдеуінше жазатайым оқиға Дружба кентінен 3 шақырым жерде болған. Қабырға опырылып темір бетон плиталар құлаған. Соның астында қалған 50 жастағы ер адам оқиға орнында көз жұмды делінген хабарламада. Пара алып ұсталған Мақтаарал аудандық сотының судьясына қатысты сот үкімі шықты. Әл-Фараби аудандық соты бұрынғы судьяны 4 жыл 6 айға бас бостандығынан айырды. Қылмыстық істі қараған судья үйқамақта жүрген айыпталушыны сот залынан қамауға алу туралы үкім шығарды. Экс-судья пара алғаны үшін кінәлі деп танылды. Еске салайық, Мақтаарал аудандық сотының бұрынғы судьясы қаңтар айында 500 мың теңге көлемінде пара алып жатқан жерінен ұсталды. Сот барысында 33 жастағы судьяның параны мектеп директорының хатшысы арқылы алғаны белгілі болды. Яғни ол сотқа талап арыз түсірген мектеп басшысына көмектесуге уәде еткен. Жамбыл облысы Сарысу ауданында орналасқан қазфосфат өндіріс орнында оқыс оқиға болды. Қаратау тау-кен өндеу кешеніне тиесілі Белас жүк көлігін жөндеу барысында көлік борты жоғарғы вольтті желіге тиіп өртке оранған. Салдарынан 40 жастағы көлік жүргізушісі оқиға орнында қаза тапты. Тағы 2 азамат жарақатына байланысты ауруханаға жеткізілді. Ал қызыл жалын шарпыған жүк көлігі жанып кетті. Өртті сөндіруге 12 адам мен 4 техника жұмылдырылып, толық сөндірілді. Самосвал маркалы автокөлікті жөндеу кезінде автокөліктің жүк көтергіші жоғарғы вольтты электр өткізгіш сымдарына тиіп, салдарынан автокөлік толығымен өртеніп кетті. Салдарынан 3 адам зардап шегіп, 1 адам сол жерде қаза болды. Тараздың теміржол вокзалының басшысы мен оның орынбасарының жұмыс орнындағы жаға жыртысы үлкен дау қаласты. Белгілі болғандай төбелестің видеосы әлеуметтік желіге тарағаннан кейін мекеме бастығы жұмысынан босатылған. Төбелестен ешкім зардап шекпесе де осы әрекеті үшін Төлебеков әкімшілік жауапқа тартылып 24 мың теңге айыппұл төлеген. Және бұл жағдай үлкен дауға ұласқаннан кейін қызметінен қуылды. Бірақ бұрынғы вокзал басшысы істі бұлай қалдырмайтынын айтады. Ол видеоны әлеуметтік желіге жүктегендерді сотқа бермек. Ал орынбасарын бұйрыққа бағынбай балағат сөздерді айтқаны үшін осылайша сабасына түсірмек болғанын жеткізді. Оралда автобус жаяу жүргіншіні қағып кетті. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының баспасөз қызметінің мәліметінше оқиға Достық даңғылы бойында аялдама маңында болған. 17 жастағы жаяу жүргінші жабық бас ми жарақатын алып, миы шайқалған. Сол жақ маңдайы көгерген. Оған қоса автобустағы 2 жолаушы зардап шеккен. 23 жастағы 2 қыз жабық бас ми жарақатын алып, біреуінің тізесі көгерген. Қазір кезде оқиғаның жай-жапсары анықталып жатыр. Әлеуметтік желіде Түркістан-Шымкент тас жолында болған жан түршігерлік жол апатының видеосы тарап жатыр. Таспаның 20-шы секундында талқаны шыққан ВАЗ 2114 көлігін көруге болады. Жүргізуші асқан жылдамдықпен келе жатып, жол жиегіндегі қоршауда соққан. Салдарынан қоршау көліктің капотынан артқы жүк салғышына дейін кесіп өткен. Өтіп бара жатқан көліктер тоқтап көмек көрсете бастаған. Оқиға орнына полицейлер жеткен. Көлік салонында 5 адам болған. Жүргізуші мен жолаушы қатты соққыдан оқиға орнында қаза тапты. Қалған 3 жолаушы ауыр жарақатпен ауруханаға жеткізілді. Апаттың себебі мен оған кінәлі адамдар анықталып жатыр. Ақтөбеде автобус өртіне қатысты тергеу әлі жалғасуда. Күдіктелген жүргізушілерді уақытша қамауда ұстау мерзімі 24 маусымға дейін ұзартылды. Естеріңізге сала кетейік, Ақтөбе облысы аумағында автобус өртеніп, 52 Өзбекстан азаматы жанып кеткен болатын. Сол кезде 3 жүргізуші күдіктелігіп қамауға алынды. Ақтөбе облыстық соты баспасөз қызметінің хабарлауынша, тергеу мерзімі 12 маусымнан 24 маусымға дейін ұзартылды. Тергеу барысында жүргізушілер өз кінәлерін мойындаған жоқ. Дабылдың бүгінгі шығарылымы осымен тәмам. Аман, сау болыңыздар.